Елімізде ақпараттық қауіпсіздіктің әлі де әлсіздеу болып тұрғанының тағы бір дәлелі жуырда қазақстандық сайттарға жаңа вирустық шабуыл жасалды. Салдарынан мыңдаған қазақстандық күнделікті қолданып жүрген үш бірдей интернет ресурс зардап шекті. Белгілі болғандай, хакерлер бұл ақпарат порталын қолданушылардың жеке деректеріне қол жеткізіп, электронды ақша жасауды жоспарлапты. Қазір қауіпсіз елді. Дегенмен олқылықтың қайталанбайтынына кепіл жоқ. Кезекті хакерлік шабуылдың жай жапсары әріптесім Рауан Мыңбаевтың материалында. Шабуыл жасалған компьютер арқылы криптовалютаға иелік етуге мүмкіндік беретін майнер вирусы қазақстандық үш бірдей сайттан анықталды. Олардың әрқайсында мыңдаған қолданушы тіркелген. Мәселен, хакерлер қазақстандық бухгалтерлерге арналған balance.kz порталына еніп, ондағы есеп қисаптар базасын өз мүдделері үшін пайдалануды көздеген. Скрипты и майнеры на самом деле они уже удалены. Майнер вирустары толығымен жойылды. Қауіптің алдын алмағанда бұл ақпарат ресурстарының жұмысы тоқтап қалатын еді. Дегенмен жағдай тұрақталды. Бұл өз кезегінде ғаламтор сайттары үшін үлкен сабақ болды. Олар мұндай қателік жібермеуі керек. Бухгалтерлер порталынан бөлек kodex.kz және juris.kz сайттарының да қауіпсіздігі сыр берді. Бұл порталдарға жасалған киберсоққының салдарынан қолданушылар тарапынан алаңдаушылық туындады. Сондықтан мамандар компьютерді вирусқа қарсы бағдарламалармен қайта тексеріп алу қажеттігін алға тартып отыр. Жалпы хакерлік әрекеттерден барынша абай болу үшін белгілі браузерлерді қолданып, олардың мүмкіндігін үнемі кеңейтіп тұру шарт. Егер бухгалтер осы сайт арқылы қандай да бір бағдарламалық қамту құралын жүктесе, оның компьютеріндегі барлық мәлімет алаяққа қол жетімді болады. Сөйтіп ол банк шоты, жеке құжаттар, фирма клиенттері, келісім шарттар және есеп қисапқа жауапты мамандар жайлы деректер арқылы ойына келгенін жүзеге асыра алады. Осылайша қазақстандық ақпарат кеңістігінде жасалған кибер шабуылға тосқауыл қойылды. Қауіптің алдын алуға арнайы мекеме мамандары ықпал етті. Атап айтқанда, ғаламтор сайттарының домендік атауларын пайдалану тоқтатылып, олқылықтарының орнын толтыру міндеті жүктелді. Рауан Мыңбаев, Ермек Кемшінбек, хабар 24.